сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар математикалық сауаттылық бойынша әрмен қарай біз сабағымыз жалғастырамыз біз бүгін 24 төртінші сабаққа келіп жеткен екенбіз геометриялық мағынадағы есептер үш деп тақырып қойыңыздар олай болса сабағымызды бастасақ ал олай болса іске сәт бірінші есеп бізде ұзындығы 12 екі сантиметр тіктөртбұрыш берілген қабырғасы осы тіктөртбұрыштың енінен бір сантиметрге кем квадраттың периметрі берілген Ә, тіктөртбұрыштың периметрінен он ә, сантиметрге кем дейді тіктөртбұрыштың ені неше сантиметр ә, бұл есепті шығару үшін біз бірінші ұзындығы он екі сантиметрге тең тіктөртбұрышты салайық иә ұзындығы он екі сантиметрге тең тіктөртбұрыш салатын болсақ иә ұзындығы он екі сантиметрге тең ені x ке тең тік төртбұрыш берілген қабырғасы осы төрт түр, енінен бір сантиметрге кіші квадрат берілген екен демек оның қабырғасы x минус бірге тең болады иә ұзындығы да ені де барлығы квадрат болып тұр өйткені барлық қабырғалары тең енді осы ө, периметрі бұл квадраттың периметрі мынау үлкен тіктөртбұрыштың түр периметрінен он сантиметрге кіші дейді демек біз бірінші тіктөртбұрыштың түр периметрі мына жерде 12 қосылған x көбейтілген 2 тен 4 көбейтілген x-1, яғни бұл квадраттың периметрінен 10 сантиметрге артық демек, 10 сантиметрді қосастар керек квадраттың периметрінен. Не үшін 4 көбейтілген сұнты қой? Квадраттың периметрі 4 көбейтілген жалпы x-1 кетен. Енді әрімен қарай, бұл әзеп шығару үшін есеміз. 12-2-5-24 қосылған 2x тен 4 икс минус төрт тең онға қосылған онға содан бұл теңдеуді шығарасыздар да икстің мәнін таба саласыздар яғни екі икс минус төрт икс тең иә икстерді бір жаққа жинақтаймыз сандар бір жаққа плюс жиырма төрт теңдіктің екінші жағына минус жиырма төрт минус төрт плюс он минус екі икс минус төрт икс минус екі икс тең минус жиырма минус төрт минус жиырма қосылған он минус он сегіз демек икс тең тоғызға түсінікті ғой иә яғни а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен келесі есеп тік төртбұрыш пішінді бассейннің маңайына серуендеп жүруге суретте көрсетілгендей жетіп жол салынды осы жолдың аудан табыңыздар дейді жалпы ә, бұл есеп шығару үшін мына боялған бөліктің ауданын тапсаңыздар жеткілікті ал бөліктің аудан табу үшін жалпы s тең үлкен ауданның үлкен аудан бізде жетпіс көбейтілген 20 бес содан мынау боялмаған бөліктің ауданын азайтып тастасаңыздар боялған бөліктің ауданы шығады яғни yani он сегіз көбейтілген қырықты көбейтіндісінен азайта саласыздар ол тең болады жетпіс көбейтілген жиырма бес бізде қаншаға тең оқылар. жетіні жиырма беске көбейтсеңіздер бізде болады жүз жетпіс иә мың яғни соңында бір нөл бар И минус он сегізі төртке көбейсеңіздер жетпіс иә yeah? жетпіс екі юнол ноль бір жеті жүз жиырма мың метр квадрат деген жауап шығады яғни yani, бұл с нұсқасы дұрыс жауап келесі есеп суретте алты бірдей шаршыдан тұратын фигураның ауданы екі жүз он алты сантиметр квадрат яғни алты бірдей шаршы болса онда барлығының аудандары ске тең иә с с ал қабырғасы қыры аға тең қара барлығының қарап өзара тең болады ғой солай ма осылар яғни қырлары а тең сонда пайда болған бұдан пайда болатын параллеппед яғни текше болып табылады яғни куб енді осы жерден барлығы 6s, толық бетінің ауданы дейді алты бірдей шаршыдан тұратын фигураның ауданы 216 болып тұр сантиметр квадрат демек бір квадраттың ауданы 216- жүз он алтыны алтыға 36 см квадрат. Яғни, бір квадраттың аудан а квадраттың 36 сантиметр квадрат болып тұр. Демек, бұл квадраттың қабырғасы 6 сантиметр кетен. Өйткені, 6 сантиметрдің квадраты 36 см квадрат. Енді осының көлемі табатын болсақ, көлемі, яғни, көптің қарағаға тим, яғни, 6 сантиметр кетен көптің көлемін тап деп жатыр. Онда 6 сантиметрдің көбін табасыластар. 6 сантиметрдің көбі бізде 216 сантиметр куб сонда жауабы бізде е нұсқасы дұрыс жауап болып табылады деген. түсінікті ғой оқушылар иә келесі есеп екі шеңберді жасауға жұмсалатын сымнан жаңа бір шеңбер құрастырылды жаңа шеңбердің диаметрін табыңыз мына шеңбердің ұзындығы l бір болсын пи көбейтілген д ғой иә шеңбердің ұзындығының формуласы диаметр көбейтілген пи диаметр жиырмаға тең жиырма пи ал мына жерде диаметр 48 π болады екінші шеңбердікі 48 π ал екеуін қосатын болсақ екеуін қосып жерсек, жаңадан пайда болған үшінші шеңбердің ұзындығы бізде жасалатын 68 π болады ал оның диаметр сонда үшінші шеңбердің диаметрі бізде д қойын 68 қояйын алпыс сегізге тең яғни дұршауып дұрыс екен келесі есеп тік бұрышты параллелепипедтің бір төбесінен шығатын қырларының қосындысы 40 см, оның биіктігі h см, ені одан 2 есе ал ұзындығы 5 есе ұзын дейді. Яғни, ә, а, бізде мындай жалпа биіктігі деп қойық, h қа тең, ені 2 есе ұзын болса 2h, ұзындығы 5 есе ұзын болса 5h болады, яғни есептің шарты бойынша. Енді осылардың ұзындықтарының барлығының қосындысы қа тең деп жатыр екен қырық сантиметр дейді демек аш қосылған екі аш қосылған бес h тең қырық сантиметр сонда барлығы тоғыз аш қой иә кешіріңіздер сегіз аш екен сегіз аш тең қырық сантиметр сонда аш тең қырықты сегізге бөлсеңіздер бес сантиметр демек биіктігі 5 сантиметрге тең бұл параллипедтің ені онға тең ні екіні беске бөлсеңіздер және ұзындығы жиырма беске яғни ә а... ә ә бес көбейтілген бес жиырма бес сантиметр мынау биіктігі беске ә, тең сонда бұның көлемі бізде биіктік көбейтілген ені көбейтілген ұзындық парапеттің көлемі тау формуласы сондай иә яғни бесті көбейтесіз онға оны көбейтесіз жиырма беске ол тең болады бізде құрметті оқушылар бесті мысалы жиырма беске жүз жиырма бес оны көбейтсеңіздер мың сантиметр куб сонда жауабы мың екі жүз елу сантиметр куб с са, нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен келесі есепке қарайық иә дененің толық бетінің ауданын табыңыз дейді дененің толық бетінің ауданын табу үшін ә, так қараймыз бұл есепті шығару үшін біз не істейміз ә, бізде ә, так ә, төртке тең дейді мынау беске тең мынау ұзын мынау биіктік бізде алты алтыға тең деп жатыр иә алты бірлік дейік арғы жағында орналасқан сонда бізде мынандай сызба қандай да бір үлкен паралипедтің үстінде кіші паралипед орналасқан боласын бізде паралипедтің толық бетінің ауданын табу формуласы оқушылар бізде мынау үшке тең болатын болса мынау үшке тең болса онда демек мынау да үшке тең иә онда арғы жағы үшке тең демек мынаның ә, барлығы алтыға тең ұзындығы толық демек мынау да үшке тең болады бізде иә үш үш и одан кейін бізде мынау төртке тең дейді үлкен астында орналасқан параллепедтің ұзындығы төртке тең ені беске тең биіктігі үшке тең болып тұр сонда бізде ә, мынау үшке тең болып тұса онда мына жағы бізде қаншаға тең болады оқушылар жалпы үшке тең жақсы яғни біз барлық нені тауып алдық қараңыздар сонда біз толық мынау параллепипедтің толық бетін аудан табайық Қасында орналасқан параллепипидтің толық бетінің ауданы бізде с үлкен деп қоя оның ауданы бізде биіктік көбейтілген табанның периметрі яғни бізде толық бетінің ауданын табу үшін оқушылар яғни ә, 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 кешіріңіздер бүйір бетінің ауданын табу үшін үлкен мынау ненің ә, астында орналасқан үлкен паралибеттің толық бетінің ауданын табу үшін біз жалпы с толық бет ол тең болады жазып алыңыздар с бүйір бет қосылған екі с табан яғни табан екеу ғой бізде иә бізде <Қалады> табан неге өйткені жоғары табан және төменгі табан ал бүйір бетін табу формуласы биіктікті көбейтесіздер оқушылар бұл жерде биіктікті та көбейтесіздер табанның периметріне яғни биіктігі үшке тең ал табанның периметрі бес қосылған төрт ол тоғыз иә тоғызды екіге 18. он сегіз тең үшті он сегізге үшті онға көбейтсеңіздер бізде болады отыз 24, төрт елу бұл бүйір бетінің ауданы елу төртке тең ал табанның ауданы бес көбейтілген төрт қой с табан деп қояйық табанның ауданы тең болады бес көбейтілген төрт ол тең жиырмаға яғни табан екеу болғандықтан жалпы сонда сіздерде а, оның ауданы екеу екі табан болса екі і с деп қой екіге көбейте салайық көбейту екі сонда қырық сонда жалпы толық бетінің ауданы астында орналасқан параллел беттің толық бетінің ауданы бейр бет қосылған екі с табан түсінікті ғой иә сонда елу төртке қырық төрт елу төртке қырықты қосасыздар тоқсан төрт енді осы тоқсан төрттен оқушылар біз азайтамыз не үшін тоқсан төрттен азайтамыз мынау үстінде орналасқан параллепедтің табанының ауданы бір табанның табанының ауданын азайтасыздар яғни мынау бізде қарайтын болсаңыздар мынау беске тең деп жатыр мынау екіге тең мына жер екіге тең ғой онда мынау бізде үшке тең деп жатыр иә үш көбейтілген екі ол алтыға тең демек үш көбейтілген екі алтыны тоқсан төрттен алтыны азайтасыздар ол тең сексен демек бізде астында орналасқан параллеппедтің ауданы сексен сегізге тең түсінікті ғой мынау кішкентай мына қызылменен бояп қойған осы ауданды азайтасыздар неліктен өйткені ол жер уже қиып алып тасталды деген сөз ғой тек қана сонда одан басқа ә, бетінің ауданын табасыздар түсінікті ғой енді оның үстінде орналасқан ә, паралепипедтің ауданын табайық иә паралипедтің ауданы бүйір бетінің ауданы ол тағы да яғни үш көбейтілген табанның периметрі бізде қаншаға тең табан периметрі үш қосылған екі бес оны екіге көбейтсеңіз он тең 30 табан периметрі сонда сонда бүйір бетінің ауданы отызға тең және табандарының ауданы бар бізде екі с табан деп қояйық бұл жерде екі с табан емес бір табан иә бір табан біз қоспаймыз ғой оның табаны уже мынау жоғарғы табанмен беттесіп кетті оны тағыда алмайсыз онда бір с табан ол тең болады үш көбейтілген екі тең алтыға ә, солай ғой үш көбейтілген екі тең алты енді оның толық ауданы сонда екеуін қосасыздар отыз қосылған алты тең отыз енді осы жерден отыз алты мен сексен сегізді қосасыз толық аудан осы екі ә, ә, параллелепипедтің толық аудандары орналасқан қосындысын таба 88-ге 36 отыз алтыны қосасыздар түсінікті ғой оқушылар иә екеуінің қосындысы бізде жүз он жүз жиырма төртке тең екен б нұсқасы дұрыс жауап болып табылады келесі есепке қараймыз келесі есеп бізде үстелдің беті так үстелдің беті диаметрі бір метр екі жарты дөңгелектен тұрады дейді яғни осындай екі жарты дөңгелек берілген диаметрі бір метрге тең екі жарты дөңгелекті жылжытқанда олардың арасында тік төртбұрыш тәрізді тақтайша қойылды дейді демек бұл ә, төртбұрыштың жалпы ауданы S тең пи R квадрат иә квадрат радиусы бізде оқытылар тең болады нөл бүтін оннан бес метрге ал нөл бүтін оннан бес метрдің квадраты нөл бүтін жүзден жиырма бес пи метр квадрат болады солай ғой сонда бұл дөңгелектің ауданы нөл бүтін жүзден жиырма бес метр квадрат енді осы ө, екі жары дөңгелектің жылыштқанда олардың арасына тік төртбұрыш тәрізді тақтайша қойылды жақсы яғни бұл екі жар дөңгелекті былай жылыштайық екеуін екі жаққа сол кезде арасына осындай тіктөртбұрыш тақтай қойылды дейді сызбасын сазатын болсақ осы тік төрт бұрыштың ауданын біз с деп белгілейік иә с деп белгілейік с тең болсын ал мынаның ауданы нөл бүтін жиырма бес пи метр квадрат жылышқанда олардың арасын төртбұрыш тақтайша құйылды үстелді созғанда оның бетінің ауданы үш есе артады дейді демек бетінің ауданы яғни с қосылған а, жалпы нөл бүтін жүзден жиырма бес пи ол тең болады үстелдің алғашқы ауданы бізде нөл бүтін жүзден жиырма бес пи ғой содан үш есе артық дейді яғни 3 көбетілігі 0,25 пи метр квадрат. Сонда S табатын болсақ, 3-ті 0,25 көбетсек 0,75 пи метр квадрат. Одан азайтастар, на жерде 0,25 пи метр квадратты. Екі өйін айырмаса, 0,75-те 0,25-те зестаңызар, 0,15 пи метр квадрат болады, я құрмет оқшылар. Сонда бізде мұнау жалпы ортадағы тақтайшаның ауданы нөл бүтін оннан бес пи метр квадрат енді оның біз білеміз ені бір метрге тең екенін өйткені диаметр бірге тең мынау x ке тең болатын болса еніменен жалпы ұзындығын көбейтсек бізде осы түк төртбұрыштың ауданы шығады с иә яғни s тең x көбейтілген бір ол тең болып тұр нөл бүтін оннан бес жалпы нөл пи метр квадратқа иә сонда x тең бізде ұзындығы нөл бүтін ол бір пи метр квадратты бер. ұзындығы егіден бір пи метр квадрат ені 1 метр яғни егіден бір пи деген ол пи бөлінген екі береді метр квадрат емес метр ғой айтқанда иә 1 бір метр сонда пи бөлінген 2 метр және ә, бұл ұзындығы ал 1 метр бұл ені екен сонда е нұсқасы дұрыс жауап болып табылады түсінікті оқушылар келесі есепке қарайық бебетшілік пен ынтымақтастық сарайының табан ұзындығы алпыс метр бүйір құрының ұзындығы отыз бір түбір алты пирамиданың көлемін табыңыз деген екен жақсы бірінші біз пирамиданың көлемін табу формуласын жазайық пирамиданың көлемін табу формуласы үштен бір көбейтілген табанның ауданы көбейтілген биіктік аш енді қарайтын болсақ бұл жерде табаны пирамиданы табаны квадрат деп жатыр демек табанның ауданы бізде белгілі уже табу табуға болады табанның ауданы квадрат болса алпыс екіні көбейтесіз алпыс екіге бізге табу керек биіктікті иә оқушылар қараңыздар биіктікті табуға тура келеді уже мынау биіктікті табуымыз керек мынау алпыс -ке екіге тең болса мынау да алпыс екіге тең болса онда табаны арқылы жүргізілген мынау диагональ қаншаға тең болады оқушылар ол алпыс екі түбір асты екіге тең болады иә барлық уақытта өйткені мынау тікбұрышты үшбұрыш қой тікбұрышты теңбейлі теңбейілі тікбұрышты үшбұрыштың яғни қабырғалары мысалы аға тең болса онда оның гипотенузасы түбір асты екі аға тең болады түсінікті ғой иә осындай бір формула бар жазып алыңыздар егер ә, тікбұрышты үшбұрыш катеттері өзара тең болса онда оның гипотенузасы түбір асты екі аға тең демек сіздерде мынау алпыс екі түбір асты екіге тең ұзын диагоналі ал онда ол ортасы арқылы жүргізген кезде мынау о нүктесі болсын мынау с мынау а болсын сонда о а ның ұзындығы құрметті оқушылар бұл жерде отыз бір екіге тең болады алпыс екі түбір асты екінің жартысы отыз түбір асты екі ғой ал бүйір отыз түбір асты алты сонда бізде мына жерге жаңадан біз тікбұрышты үшбұрыш жаза салайық с о а деген иә с а отыз бір түбір асты алтыға тең болып тұр ал о а отыз бір түбір асты екіге тең болып тұр және с SO о белгісіз X деп қояйық биіктіг иә биіктіг немесе аш деп алсақ биіктігі аш қой бізгеенді осыны табу үшін бізде уже не табу керек болады құрметті достар яғни аш тең пифагор бойынша иә катетінің квадраты гипотенузаның квадратынан екінші катетінің квадратының айырмасына тең яғни отыз бір түбір асты алтының квадратын отыз бір түбір ның алтының квадратын азайтасыздар отыз бір түбір нің екінің квадратынан Сұн түсінікті ғой сонда ол тең отыз бірдің квадраты көбейтілген алты азайтылған 31 бір квадраты көбейтілген екі ол тең болады 31 бірдің квадратын жақсан сыртынан шығарайық алты азайтылған екіні жақшаның ішіне жазсақ алты азайтылған екі ол төртке тең иә сонда ол мына жерде отыз бірдің квадраты төрт деген ол екінің квадраты сонда отыз бір көбейтілген екінің квадраты болды. тұр иә оқушылар сонда сіздерде ә, аш квадрат тең отыз бір квадратына тең демек аштың мәні отыз бір көбейтілген екіге ол бізде алпыс метрге демек биіктік алпыс метрге тең екен Оқшылар иә да? СО биіктік алпыс метр бұл бейбітшілік және ынтымақтастық сарайының биіктігі енді көлемі бізде формула бойынша в тең жазасыздар үштен бір көбейтілген табанның ауданы алпыс екі көбейтілген алпыс иә және биіктігі тағы да алпыс екі алпыс екінің кубы бөлінген ол қарай көбейтетін болсақ калькулятормен көбейтіп есептей салайық яғни екі жүз отыз сегіз мың үш жүз жиырма сегіз бөлінген үш метр куб деген жауап шығады иә екі жүз отыз сегіз мың үш жүз жиырма сегіз бөлінген үш метр куб түсінікті ғой енді калькулятор болмайды ғой ол сіздерде иә барлығын көбейтіп тексеріп көрулеріңіз керек көбейтуді білесіздер ғой иә балалар әне осындай келесі есеп пирамида тәріздес жолы жайдың еден қабырғасы екі метр Еттен, тең егер жайдың биіктігі 3 метрге тең болса биіктігі 3 метрге тең болса дейді біз биіктік жүргізейік жайдың жақтары еденмен қандай бұрыш жасайды дейді а, жайдың жағы екен иә жағы қанша градус жасайтындығын табуымыз керек табанымен әне еден ол үшін құрметті оқушылар біз биіктігіі үш метрге тең сонда биіктігі үш метрге тең болатын болса онда біз мынау ә, бізге ә, міндетті түрде оқушылар ә, мына бұрышты сұрап жатыр қазір мен көрсетейін жалпы мынау ә, бүйір жағының қырларын көріп тұрсыздар ғой осы қырларының вобщем жалпы үшбұрыш теңбейлі үшбұрыштар пайда болған қырларына қырларына не? яғни табанына яғни осы жерден құрметті оқушылар сіздер осылай биіктік түсіресіз табанына бүйір жағы арқылы бұл апофема деп аталады осы апофема менен табаны арқылы мынау жүргізілген науда бір бір биіктік болады осы қиылысу нүктесіне биіктігі иә проекциясы яғни жалпы осы проекция менің арасындағы бұрыш мынау да тоқсан градус болу керек міндетті түрде сонда мына бұрышты тапсаңыздар жеткілікті мынау альфа бұрышты яғни сонда бүйір жағы мынау теңбейлі үшбұрыштың табаны квадрат қой сонымен арасындағы бұрышты табу ол мынау жалпы бүйір жағынан түсірілген апафема менен сол апофеманың проекциясының арасындағы бұрыш проекция дегеніміз ол не сол Ө, осы көлбеу сызықты көріп тұрсыздар ғой бүйір жағының апофемасы иә апофема дегеніміз не бүйір жағының биіктігі менен жалпы соның проекциясы проекциясы яғни осы төбеден яғни осы жазықтыққа перпендикуляр түсіресіз табан еденіне ә? 90 градус болады мынаыңбәрі тоқсан градус түсінікті ғой ә, сол нүктеменен мынау ә, түскен апофема түскен нүктеге екеуінің арасын қоссаңыз бізде проекция пайда сол проекция мен апофеманың арасындағы бұрыш осы бүйір жағы мен еденнің арасындағы бұрышты береді енді бізге мынау биіктік үшке тең белгілі онда мынау бізде бірге тең болады оқушылар иә яғни өйткені мынау ұзындық бізге екіге тең ғой барлығы қақ ортасы арқылы өтіп жатыр барлығы ұзындығы енді ортасы болса мынау бірге тең болады мынау сонда бізде мынандай үшке бірге биіктігі үшке және ені бірге тең тікбұрышты үшбұрыш пайда болған мынау үшке мынау бірге тең мына альфа бұрышты тап деп жатыр түсінікті ма онда бізде ә, қараңыздар ә, сүйір бұрыштың тангенсі деген формула бар ғой яғни тангенс альфа ол тең сүйір бұрыштың тангенсі дегеніміз не қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы яғни үш бөлінген бірге тең иә ол тең болады бізде үшке осы жерден тангенс альфа тең үш болса альфа тең ә, ар тангенс үшке тең екен ар тангенс үш бұл жерде с нұсқасы дұрыс жауап болып табылады түсінікті ғой оқушылар иә яғни бұны синус бойынша да шығаруға болады косинус бойынша да шығаруға болады кез келген бірақ бізде ә, жауап тангенс бойынша берілген екен сондықтан тангенс бойынша егер синус бойынша берілген болса мысалы синус арқылы да жасауға болады мысалы мынаның гипотенузасы тоғыз түбір асті онға тең болады иә онда синус альфа сіздерде тең қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы иә үш бөлінген түбір асты он ал ол альфа арксинус синус үш түбір асті онды береді міне түсінікті ғой яғни мыналар өзара тең арк тангенс үш пен арксинус синус үш түбір он екеуінің мәндері өзара тең косинус болса косинус дегеніміз не іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы ал катангенс дегеніміз іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы яғни бұрышқа түсінікті ғой иә оқушылар міне осылай шығаруға болады келесі есеп төменде суретте нөмір бірінші екінші үшінші шаршылары берілген Нөмір бірінші шаршының қабырғасы дейді, біз толқтыр, біз керек, үш сантиметр дейді мынаны біз толықтырып тысуымыз керек негізі иә үшке тең дейді қабырғасы мынау үшке тең болады иә номер екінші шаршының қабырғасы беске дейді мынау беске тең болса мына жағы үш бар демек мына жағы екі болады иә құрметті оқушылар мына жер беске тең болады осы үш шаршыдан пайда болған фигураның периметрін табыңыз енді үшінші шаршының жалпы қабырғасының ұзындығын тапсақ мынау үш болса мынау бес болса онда мынау сегіз болады демек сегіз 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 болып тұр демек оның периметрін табу үшін мынау шетінде жазылған барлық ұзындықтардың өлшемдерін таба яғни сегіз қосу сегіз қосу үш Ә, көріңіздер, қосу 3, қосу 2, қосу 5, қосу 5, қосу 8 мен. Барын қосы сұрасыр. 8-8, 16. 16-ға 3, 6, 22. 22-ке 2 бізде 24, 24-ке 10, 34-ке 34 8, әне қанча бұл 42-е, әне 42 сантиметр нд а жауабы болып табылады екен түсінікті ғой келесі кеме штурвалы бірдей тең секторларға бөлінген егер штурвалдың диаметрі 40 сантиметр болса бір секторына сәйкес туғаның ұзындығын тап дейді қарайтын болсақ бұл кеменің штурвалы теңдей неше бөлікке бөлінген а, бір бір яғни сектор дегеніміз құрметті оқушылар мынау яғни шеңбердің дөңгелектің бөлігі шектер деп аталады ал шеңбердің бөлігі доға деп аталады жақсы ма мынау яғни барлығы тең өзара тең осындай бөліктерге бөлінген мына жақ төрт бөлік астында төрт бөлік яғни барлығы сегіз бөлік өзара тең иә енді бізге айтып жатыр бірақ, бірақ сәйкес доғаның ұзындығын тап доғаның ұзындығы дегеніміз ол шеңбердің бөлігі доға деп аталады қандай да бір яғни теңдей сегіз бөлікке бөлінген болса онда мынау доға қызылменен көрсетіліп бояп қойған бір доғаның ұзындығы қалған жеті доғаның ұзындығына тең демек бұл толық шеңбердің ұзындығының сегізден бір бөлігі толық шеңбердің ұзындығы l тең бізде бұл шүрвалдың диаметрі 40 сантиметр деп тұр демек радиусы 20 сантиметрге тең бізде формула бойынша екі пи эр ол тең р жиырмаға тең болса сонда қырық пи қырық пи сантиметр бұл бізде жалпы толық дөңгелектің яғни шеңбердің кешіріңіздер шеңбердің ұзындығы 45 сантиметр енді а, а, бұл шеңбердің сегізден бір бөлігі болып тұр ғой мына доға иә яғни доғаны сегізден бірге көбейтсеңіздер яғни қырық пиді көбейтесіздер сегізден бірге қырықты сегізге бөлсеңіздер бес сонда бес пи сантиметр түсінікті ғой оқушылар Демек бізде 5 пи сантиметр ол бір шеңбердің доғасының ұзындығы 5 пи сантиметр. Енді пидің орнына 3-ті қойыңыздар дейді, 5 көбейту 3, ол тен 15 сантиметр екен. Сонда да нұсқасы бір шауып болып талады 15 сантиметр. Сұнты қой. Келес есеп 72-ші есептеді, параллелі бір төпесінен сүйретті көрсетілгенде дене қиып алынды. Тайда болған денелердің жақтарының қосындысын тап дейді яғни қараңыздар кез келген параллелепипедтің алты жағы бар ол қайсы жоғарғы жағы иә мынау жоғарғы жағы төменгі жағы оң жағы сол жағы алдыңғы жағы және артқы жағы яғни барлығы алты жағы бар енді осы жерден біз қандай бір параллепипедтен тағы бір параллепипедт қиып алсақ қарайтын болсаңыздар мынандай тағы да жаңадан жақтар пайда болды бір екі жақ үш жақ пайда болды демек алтыны үшке қосасыздар тең тоғыз жақ мына жерде қиып алынған паралипедте бірінші паралипедте яғни тоғыз жақ пайда болды иә қиылған паралипедте ал қиып алғаннан кейінгі жаңадан тағыда параллеипедтің тағы да алты жағы бар иә жоғарғы жақ төменгі жақ оң жақ сол жақ, жақ алдыңғы жақ артқы жақ сонда мынада барлығы алты жағы бар екеуін қоссақ сонда барлығы тоғыз бен алтының қосындысы он бес жағы бар екен сонда бізде а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады бұл келесі есепке қарайық келесі есепте бізде 75 ші есеп суретте дененің көлемін табыңыз суреттегі дененің көлемін табыңыз дейді а, бұл дененің көлемін табу үшін оқушылар біз мысалы оң жағындағы биіктігі кіші параллеппедтің көлемін бөлек тауып алайық және сол жағында орналасқан биіктігі кішкене үлкендеу ә, параллипедтің көлемін бөлек тауып алып екеуінің көлемін кейін қоса болады иә балалар сонда немесе бүйтсек те болады мысалы екеуінің көлемдерін осылай қоссақ та болады немесе мынау жалпы паралипедтің көлемін мынау қиып алынған параллипидтің көлемінен азайта салсақ та болады екен яғни солай істей салайықшы иә қараңыздар яғни біз жалпы параллипедтің көлемі в 30, е, қараңыздар, биіктегі 30, табаны қабырғалары ені 5-ке, ұзындығы 18 кейтін. 30 көбетілген 18, көбетілген 5. 30-ды 5-ке көбетсеңіздер бізде 150, яны 150-ді 18-ді көбетесіздер, яны 15 көбеті 18 бізде болады. 5-ке 8-40, 4 ойда, сонда бірге сегізді көбейтсек сегіз ойдағы төртпен он екі мына бес және бір екеуін қосатын болсақ нөл жеті екі иә екі жүз жетпіс екі жүз жетпіске тең болады екен яғни екі жүз жетпіс и соңында бір нөлі бар екі мың жеті жүз иә екі мың жеті жүз сантиметр куб бұл жалпы толық егер мынау толық параллепиед болатын болса балалар иә енді осы толық болып тұрған жоқ енді біз мына параллипедті қиып алынған параллипедті көлемін азайта тастсақ болды мынау қызылменен бояп көрсетіп қойын иә қарайық осының көлемін азайта жеткілікті яғни оның көлемін табу үшін қараңыздар оның биіктігі 24-теп деп тұр иә мынау жиырма төртке тең мынау мына жағы беске тең жиырма төрт және мына жағы қаншаға тең болады мына толық он сегізге болса мына жағы төрт болса он сегізден төртті десеңіз он төрт екен иә яғни ұзындығы он төртке ені беске биіктігі жиырма төртке тең параллипедтің көлемін азайта саласыздар яғни бұл тең болады он төрт көбейтілген бес көбейтілген жиырма төрт иә оқушылар так көрейік он төртке бесті көбейтсек бізде жетпіс жетпіске 24-ті көбейтсек жиырма төртке жетіні көбейтіп соңына нөл тіркей саламыз төрт жердегі жетінің жиырма сегіз екс ойда екі жердегі төрттің он төрт ойдағые он алты сонда алпыс сегіз мың алты жүз сексен иә сонда екі мың жеті жүзден мың азайта саласыздар жалпы көлем табу үшін в тең екі толық көлемді иә yeah? жалпы азайтылған мың алты жүз ол тең болады 1020 ға тең екен 1020 см сантиметр кубқа түсінікті ма оқушылар сонда 1020 см сантиметр куб б нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен осымен ә, бүгінгі ә, математикалық сауаттылық бойынша сабақ аяқталды келесі сабақта кездескенше құрметті оқушылар сау саламатта болыңыздар